Шахшвосын эфирде Карашай-Шеркеш өкмет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі. Береміз соң хабарларды. Суық хабар Ноғай шелінен келді. Дүниядан Ноғай халықтың ақыны Альби Романов кешті. Оның яшау йолы ысы орын ақында Алимат Матакаеваның сюжетінде. Ноғай халқының ақыны, ұста, ершем композитор Альби Романовтың яратушылығы ергізіне ешайтаған ноғайларға ортақ болып халқты біріктіріп келді. Оны білмеген, сүймеген әдем ноғай арасында іште йоқ болар. Альби ноғай маданиятына өзінің әлемет, шебер, ярасықлы яратушылығыман икон өлшемсіз үліс кіргістіп келген. Құбан ноғайларға соңы кере ол өзінің балаларын шын ансамблінің қатынасушыларын алып келген еді. Қалай янатан еді оның көзлері? Қайды екөміратларға толған еді оның күрегі? Қалай көп яшауға әндірлік құлықлар бар еділер алдыда? Бүгін мен балаларымды, Құбанның балаларымынан таныстырма келдім. Ертеден қалған ноғай аңларман, саздарманан, шыңларманан үлістіріп таныстырмаға бәрінде. Неге десе өкінішке, біраз аста-аста ақыртын-ақыртын, тілімізді кішкене біраз таралып бара жатыр, әдеттерімізді, әдебиеттарымызды кішкене біраз жойылып бара жатыр. Сол көре мен Казаков Валерий Сипериш маған тел соғып айтқан доқта, қанаттарым шығып, ұшып келдім, балаларды алып, бізде де Қобанда да домырады үлестірсең екен деп. Домырады Қобандағы яшайтын ноғай халқымыз солардың араларында балаларда ойнап үйренсе екен деп. Сол үйренген балалар енді жыл, үш жылдасын, бес жылдан бола ма? Олар үйретер бір бес балады, соғыру бес бала бір он балады үйретер. Әне сөйтіп Қобанда да таралып кетер. Юмсақ сөзлі, шебер тілі, айлақ зегенлі Альби сонымен біргесіне бек юас көкіректің меге сүймейтаған адем еді. Оның ерларын, домра шертуын тыңламаға, оның мәнелі сөздеріне ес бермеге еңіл еді. Сондайда көңілді шерткен ерасықлы яратушылығы болған. Бұн бар халқ қайсы ерде яшаса да, ноғайдың егіт ясының дүниядан кешуін ауыр қайғырады. Альбидің туғанларына, емюқларына қайғы сөзімізді білдіреміз. Бұн үшін дүния кетпеге ноғай ақынының шереті келіп тұры. Аллах енетті берсін саға, Альби. Алимат Матакаева, соң хабарлар. Биылғы йылда социалық тармақта біргесек түрлінісілер болдылар. Оның ақында Ноғай районының социалық қоршала управленесінің тамадасы Виктор Унаджев пен Алимат Матакаева кеңеседі. Биылғы йылда социалық тармақта алып қарағанда қайдай түрлінісілер болдылар? Былтырдан баслап бізде Россия президентінің указыман яңы төлі ашылған 3 ясынан 7 ясына дейін бала әйелдерді, балалар бар әйелдерге ар айлық төлеу беріледі. Былтыр сол құлық апрель айынан беріліп басланған, біз үйкен құлық етілген маразға да пандемияда қарамаймын да құлықшыларымыз бек үйкен құлық еттілер. Деп айтсаң, елдің ішінде 778 әйелге сол яңы төлеу беріледі, сөйлі бұлтыр берілген. Оның ішінде 1112 балаға 32 миллионның көп ақша берілген бұлтыр сөтөлеу. Қайтып әрезеді бермей керекті? Онда өзінде бір еріқлары бар соту ма? Әрезеді заявленеді ұшы айтқанда. Госуслуга порталындан онлайн кәбінде бермей олады. Яда өзілері келіп, анда социалық қоршала управленеге келіп, яда МФЦ-ға барып, әрзеді бермей болады. Сонтып, онды амал бар. Үш ясына толған бала, әйелде бала үш ясына толса, о, 6 айға дейін бар уақыт кемеге, адемге, мұнда бізге әрзе келмеге. Сол уақытта келсе, үш ясына толғаннан соң 5 айдан келсе, қайым 4 айдан келсе, сол үш ясына толған уақыттан аляқ төлеуді.
он адам кеш келсе, алтай толып, уже етінжай барса, со етінжайдан алып паслях, анаган ақша йөйтілек төлінік туашы. Виктор Асанович, бұйыл Тағдабрикон проект, Тағдабрикон сонды социалық демеу айелерге ол демография проекты, соның қалығында қадейде бір түрліністі болғанар соту ма сорақы дайтсаңыз әкен? Демография мүллет проектімен байланыста кәчерді екі регионлық программа әрекетіленеді. Олардың бірісі бала туған шақта әйелдіге финансылық демеулі деп айтылады. Солардың бірінші еңілісі, екінші бала туса, яды қарауға алынса, соларға бұлтырдан баслап, бұлтырдан 20 мың минут ақша берілетін еді. Ел сайын индексация алады. Но бұл мені бірінші юлден басланып, сол төлеуді алатанлар 25 мың аляқлар. Айелді үшінші бала туса, бірінші юлден соң, бұлдан 21-ші юлдан, бірінші юлден соң, олар да бұл яңғы со программамын 35 мың манет бір айлық беріл алынақ. Көп болмай бізім республикада Ноғайдың Батыр ұлы Токиода озған олимпиададың бокс бойынша чемпионы Альберт Батыргазиев қонаққа келді. Қонақбайлы Қобан Ноғайы егітті Ноғай мажасында қалай елыққан ақында алдыдағы беруде. Сыңар олимпиададың чемпионын Ноғайлар юрек өктімлері қойына сыймай қуанышлы емші атлықлайды елықтылар. Ян қуатлы. Йоғары күт яқтан мүлетімізді сау дүнияға білдірген Альберт Батыргазиевті хош көріп алу икон халқ байрамын айланды. Альберт, дорогой, ты возвысил нашу великую Россию. Вместе с олимпийцами ты еще раз доказал, что какие бы козни не были, что и без флага, и без гимна тот, кто хочет победить, он победит и возвеличит свое государство. Но особая гордость, конечно, у нас, у нашего народа по отношению к тебе. Сау болыз. Бір Ноғай батыр бар еді. Олар көт тірісті язуван, бұл яшауда яшаған адамлар. Олар біріншісі Нұрадин Едігедінің иконулы. Вот 40 батырдың ішіне сен де қосылдың 41-ші болып, қайырлы сәтке. Яллах, мына дүнияда не мұрадың бар болса, сен сол мұрадыңа етіп яшаңдай алайсың. Пожелаю от всего нашего народа, ты возвеличил не только большую родину Россию, малую родину Дагестан, но и весь наш великий ногайский народ. В дальнейшем пожелаю тебе еще побольше мировых успехов. Сау болыңыз, Мембек Сүйінемен мені халқым көтергеніне. Бізім балалар ясияуқа келейік дегіміз. Солды да оларға көрім болма керекпіз. Алдыда мұрат салып оға етіспее керекпіз, деді өз сөзінде Альберт Батыргазиев. Күч маға береді мені халқым, бәр адамар. Тынчты, утма, тынч болды, утма, конечно, когда сен білесің, что за тобой шонча адам болеет, переживает и поддерживает. Өзімі атанама, потому что коп-коп бек поддерживает это еді мені атанам, даже когда мен отпускал руки, маға айтады, Альберт, сен өзің шо елыны выбрал. Да. И если сен уже башығасаң, надо до конца шо елыны чықма. И өзім халқыма, конечно, өзбек, новый халқ бек сүйіне. Это причина для объединения, это причина для новых встреч. Сол күн олимпиададың чемпионы Қобан Ноғайлардың бары ауылларын айланды. Токио олимпиададың чемпионы болған Альберт Батыргазиевті Қобан Ноғайлары шынты батыр етіп елғадылар. Ол Ноғайымыздың атын ұлы таққа көтеріп, мүллет өктігімлігімізді өр ұшырды. Солды да 21-ші өмір Ноғай халықтың өмірі дейділер. Алдыға яңы үйенгілерге, яңы етімісілерге Ноғайым. Альберт Батыргазиев төрметлеу амаллама Еркен шахар поселогының маданият үйінің майданында ұзды. Икон де, кішкі де,
олимп чемпионына саламын беріп, ер егітке сый еттілер. Дорогие мои, вот посмотрите, сколько людей вот этот мой мальчик собрал. Сегодня ты на высоте, может, даже ты устал немножко, но ты запомни, настанет завтра. Ты должен был подтвердить свою медаль еще раз. И мы надеемся, ты молодой, у тебя вся жизнь впереди. И я говорю вам, молодые люди, когда вы деретесь, деритесь вот за такую медаль, а не просто так. Это большая заслуга твоя, что ты смог объединить нас, многонациональный народ, не только Карачао-Черкесии, но всей Российской Федерации. Амалламада Альберт Батыргазиевке Ноғайдың Йорға атын сауғаладылар. Ноғай районының сыйла демі деген дәрежелі атты берділер. Бізде Федерал Национал Культурный Автономияда бірінші кере Ноғайда өмірі болмаған орденді, орден болу ек, өмірі. Көк бөрі дейтан орденді, сонда неттік, мен де сол указға не қол салып, сол затты утверждать еткеміз. Бірінші болып Альберт әлесі. Соны бірінші номер болып, сол Альбертке беріледі, сол орден, сонан пысымлар деп, сонан басылақ боламыз. Таза алтыннан етілген сол неді, орденді, сонын нетейміз. Енді сол орденді мәнесі де нәдей. О, государство не ту, не ту. Оны саулай халқ. Халықтан деді. Оны бір адам шығарыр, бір чиновник, я деймен де бір меценат өне өтпейді. Оны халықтың атыман халық. Біреу 1000 мет берейін, біреу 10000 мет берейін, біреу сор саулайды ведомостқа язылып, аты тұқымын язылады, тарихта, историяда қалады. 100 жылдан да неді, первый орден айтып онды Батыргазиев, Альберт алған. Соревнованияда участвовать еткен заманда, қарағымын неше біргері өзімді язып неткенін, бек сүйдімлі. Сонда ясларымыз, нағдай біреу болмай көп болса, бізді өктемлі болақпыз. Оны сұғын ата-аналарға да бек разымыз. О қайғадыр заман просто еңгі өз-өзінен болмайды. О еңгі о дүнияман бір өзінің саулығында саған, өзінің заманында саған, өзінің көтірі. О кішкі бала сен айтқандай, кішкі бала, но бала болса да өзінің сүйтіп көрсеткеніне бек өктемлі боламын. Олимп чемпионын көтеруге қоңыса база халықтың да елшілері келділер. Олардың арасында өлгі олимпиададың призері Мұрат Храчев. Ноғай районының гераулары, бию ансамбльлері көңілді, кейіпті көтерген ерларман байрам ауасын тағы артығырақ ярқын еттілер. Амаламадың ақырында Токио Олимпиададың чемпионы Альберт Батыргазиев шеретке тізілінген сансыз балаларға миконлерге ес етіп, картке түсті, қол басты. Елбетте, спорт тағына міну ол икон күш. Алдыда сізді яңы еңгілермен қуантпаға шалысармын, деді Альберт Батыргазиев. Рабиат Кокова, Заур Лиев, соңғы хабарлар, Ноғай районынан. Балы елдасылар, мен енді сізбен аманласамын, яқшылықпан қалыңыз алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру. Бұл Қарашай Шеркеш Республикада яйма шуақ күн. Шеркес қаласында кеше ауа 19-21, күндіз 30 градус ыссы. Ноғай районында кеше 19-21, күндіз 31 градус.